Бүгін волейболдан ерлер командалары арасында облыстық чемпионат жалауын көтерді. Дәстүрлі әуе доп бәсекесінің биылғы маусымы Астана қаласының 20 жылдығына арналып отыр. Қала және аудан жастары алдымен топтық сында өнер көрсетіп, финалдық кезеңнің жолдамасын сарапқа салуда. Толығырақ тілші материалында. Өңір бойынша волейбол спортының аяқ алысы көңіл қуантады. Ұлттық құрама сапында бүгінде 6-1 батыс қазақстандық өнер көрсетуде. Ал кәсіпқой волейболшылар арасындағы ел біріншілігінің жоғарғы лигасында Оралдық жайық клубы өз қоржындарына талай жүлде салды. Бүгінгі әуе доп бәсекесіне келген командаларда өңкей мықтылардан жасақталған. Былтыр облыстық чемпионатта топ жарған Оралдық Байбарақ командасы биыл да чемпиондық атағын қорғап қалуды көздейді. Біздер өзіміз Орал қаласының атынан Байбарақ қоры командасы болып жарысқа қатысып жатырмыз. Биыл да жақсы ойын көрсетіп, бірінші орын аламыз деген ойдамыз. Жалпы барлық аудандардан жақсы дайындықпен келген, Ақжайық ауданы өте жақсы дайындықпен келген, Қазталов ауданы өте жақсы дайындықпен келген. Жалпы аудандардың деңгейлері жылдан жылға көбейіп жатыр. Елорданың 20 жылдығына арналған өңірлік чемпионаттың алғашқы туры 2 күнге созылмақ. Талап бойынша додаға 18 жастан асқан әуесқой волейболшылар қатысады. Бүгін қала мен аудандардан келген 9 команда 2 топқа бөлініп, өзара кездесулер өткізді. Бұл бізде 3 партиялық ойын. Мысалы, яғни команда 2-0-мен жеңіске жетсе тоқтатылады. Келген спортшылар іріктеп, бас Қазақ соғысын құрама командасын шығарамыз ертең. Ұлттық ойынға халықтар ойында Ақбидай Спартак еді соған. Топтық сында қоржындарына көбірек ұпай салған 4 команда финалдық кезеңге жолдамалады. Жүлделер сарапқа салынатын басты кездесулер ертең өткізіледі. Ал чемпионаттың екінші туры қараша айында басталып, тағы бір жеңімпаз команда анықталмақ. Еркебұлан Смадияров, Рүстем Ешжанов, Нұртай Батырғали, Ақжайық телеарнасы.